Бүгін мемлекеттік рәміздер күні. Биыл тәуелсіздік нышандарының қабылданғанына тура 25 жыл толып отыр. Ұлы дала елінің өзгелердегідей өз нысандар бар. Ол туы мен елтаңбасы асқақтата әуелеткен әнұраны. Тәуелсіздіктің символы болған рәміздер халқымыздың өмір салтын бүгінгі тіршілігі мен тарихын көрсетеді. Тақырыпты әріптесім Айнұр Қуатқызы тарқатады. Тәуелсіз қазақ елінің әнұранының өз тарихы бар. Ел егемендігін алып, шекарасын шегендеп, өз нышандарын бекітер тұста жаңа әнұранға байқау жарияланды. 1992 жылы Мұзафар Әлімбаев, Қадыр Мырзәлі, Тұманбай Молдағалиев және Шадра Дәрібаевасында әйгілі ақындар мен композиторлар Мұқан Төлебаев, Евгений Брусиловский және Латиф Хамиди алғашқы әнұранымыздың авторлары болды. Ал 2006 жылы еліміздің жаңа мемлекеттік әнұраны болып, «Менің Қазақстаным» әні қабылданды. 2006 жылы елбасы өз қолыменен сондай маңызды өзгерістерді сол әнұранның мәтіне енгізіп, көпшілікке оны жариялады. Парламентіміз сол шешімге қолдау көрсетіп, содан бері «Менің Қазақстаным» деген Шамшы Қалдаяқов, Жұмекен Нәжімеденов және Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қосқан өзгерістерменен біздің әнұранымыз қазір енді бүкіл әлемге танымал болып жүр. Ел егемендігін бейнелейтін тағы бір нышан ол мемлекеттік ту. Жер мен көктің бір тұтастығын бейнелеген көк байрағымыз қазақ елінің жомарттығы мен дархандығының айқын көрінісі. Туымызда бейнеленген әр нышан еліміздің бар болмысынан сыр шертеді. Түсінің өзі мемлекетіміздің бөлінбестігі мен мызғымастығын сипаттайды. Ресми түрде 1992 жылы қабылданған тудың авторы суретші Шәкен Ниязбеков. Ал қазір мемлекеттік тудың қолданылу тәртібі елімізде заңмен қадағаланады. Яғни байрақтың орналасу тәртібі бар. Біріншіден елтаңба мен жаңағы туға жауапты бір тұлға болу керек әр кәсіпорында. Кәсіпорынның басшысының бұйрығымен бекітілген жауапты тұлға болады. Ол тұлғалар жаңағы елтаңбалардың мемлекеттік рәміздердің сыртқы жаңағы түрін түсін қарап отырады. Заңның соңғы өзгерістерге енгізілгенінде талаптарына сәйкес бірінші басшының ғана кабинетінде ғана жұмыс орнында ғана жаңағы тұлмен еріп болады. Қазақта шаңырағың биік, кереген кең, босағаң берік болсын деген ұлағатты сөз бар. Дәл осы нақыл елтаңбамызға арқау болыпты. Елтаңба авторлары әйгілі суретшілер Жандарбек Мәлібек пен Шота Аман Уәлиханов осы сөздерді басшылыққа алған. Көгілдір түстің үстіне салынған шаңырақ одан жан жаққа күн сәулесі тәрізді тараған уықтар біздің отанымызда тыныштықта жарасымды өмір сүріп жатқан көптеген халықтың бірлігін сипаттап тұр. Сондай-ақ онда маңдайында жұлдызы жарқыраған Қазақстанның шексіз дамуы мен биік рухының белгісі салтанат құрған. Көпшілік осы уақытқа шейін айтады, тек шаңырақ деп. Өйткені шаңырақ алдында көрініп тұрған, сол шаңырақ болдайды. Бірақ шаңырақ керегі болса ғана бөліп айтуға болмайды. Өйткені ол үшеуі тұтас нәрсе. Сондықтан осы нәрсені біздің елтаңбамызды тұтастығымен қабылданады, тұтасын көрінеді. Ол қалыптасқаннан кейін енді не істеуіміз керек? Енді сол жаңадан болған мемлекеттің негізі біздің отауымыз, ошағымыз болса, оны қорғау керек болды. Елтаңба авторы Жандарбек Мәлібеков биыл мемлекеттік нышанға жаңа стандарттар енгізілгенін айтады. Елтаңбаны құрайтын 40 бөлікке нақты атау беріліп, мазмұны бұрынғыдан да айқындала түскен. Сәйкесінше елтаңба жасайтын өндірушілерге де талап қатаңдай түсті. Оның дизайны, түсі, боялау техникасының бәрі автордың тікелей қадағалауынан өтеді. Айнұр Қуатқызы, Ерлан Наурызбаев, хабар 24, Астана.